Ötkündü saralap, daralap, sanalap, silap, kürmettep, saxtap, kajetine asırmay. Ya, onu kürmettemey, onu silamay. Alğa basuğa bolmay. Eşkınday jana jumıstı jasauğa da bolmay. Al endi, osu jer, osu su, osu kalıp, osu yegin şarvaşlığı, osu mal şarvaşlığı bizde asıraydı. Eş vaqta tausılmaydı, eş vaqta sarkılmaydı. Osu Kuday kalıq üşün, el üşün osını jaratkan. Onun parızı da, karızı da adamzatın altındağı osu. Biz de onu sonday kasterlep, anamız dep silap, ya saqtap, keles urpaqqa amanat kılıp ötküzüp oturumuz kerek. Əsiresi bizim kazak kalkı, yegin şarvaşlığınsız, mal şarvaşlığınsız, jersiz, susuz, ömür süralmaydın kalıp. Yegin şarvaşlığı, mal şarvaşlığı bizim ata kasibimiz. Ärine Kazakstan'ın jeri bay, bırak munay da tausılat kündördün kününde, gaz da tausılat, temir de tausılat, ömür de tausılat, bärinin şegi var. Tausılmaydın, sarkılmaydın, adamzatka mängilik kizmet etedin ol osu, jer, su, aul şarvaşlığı, onun yegin şarvaşlığı men mal şarvaşlığı. Biz de aul şarvaşlığı damıgan dünya yüzündeki memleket biz. Sonduktan da gelecekte oylaytın bolsak, bolaşakta oylaytın bolsak. Ya, Kıtaydağı her bir belesebetke mingen adam bugün motosiklge oturgusa dünya yüzünün munayı olarga birak jılga jetedi eken. Ya. Sonduktan da osu istelip otkan jumıs, osu bağıt ustap otkan, osu jerdi elde silap, osu jaŋarganın öne boyuna jazılgan barlık ulagatty şakırular, ya barlık jazular, barlık terbiyeler osugan bağıttalıp otur. Eldin mümkinçiligin aşuw, jerdin mümkinçiligin aşuw, eldi silaw, halkı silaw, ya onu halkın özüne kızmet isteytin degip jasaw. Osu Tüksköy massivi osu elge ırs boldu, bereke boldu, abroy boldu, atak boldu, nam boldu. Köp degen elden bir turam nan ızdap ketken adamdar kazirgi günge deyin kelip atır. Jakında da bizim kuskandarımız osunda keldi nagaşlarımız. Elde de kele beretin bolat. Bol bir neşe yüz mıngdagan halkta asıraytın alkap. Osu köpürmen ana köpürdün arası Kızılordadagı bir yeng berekeli, yeng bay jer desem men artık aytpadım koy dep oylaymın. Kus da osunda, balık da osunda, tört tülük mal da osunda, yeginin barlık turu osunda, öspeytin, önbeytin dakıl jok. Bul dihan halık, ya, osu Taşkenden gelgen, ya Özbek halkından üyrengen halık, osu elde, osu jerdin mümkinçiligin toluğunan aşıp, özlerinin iyiligini aynaldırıp, özlerinin baktına, baylığını aynaldırıp, kala verdi, bükül avdan, oblıska kol ışın berip otkan kazirgi jağdayı var. Al endi, jaŋa qorganga mana bükül Kızılorda bugün jinalıp otur, ya Kazalıdan ber qaray, ya jaŋa qorgan avdanı, äwlelerdiň besigi, imandılıktın esigi, Karataudun eteginde, Sırdaryanın ananın boyunda, ya künde birinşi geletin, jaksılık, jaŋalıkta da, oblıska birinşi tarataatın, jaŋaşıl, ya ülkön, bastamaşıl, ülkön batıl jumıs istep atkan awdanın kalkı, yeli, onu baskarıp atkan awdanın başları. Sonduktan mına istep atkan jumıstarıñız kalkka, yelge, kalkka, waqtka kuttu bolsun. Ya, Tüksköynün, ya, kazirgi bar, ya, kazir ortamızda jok, köp degen eñbek siñirgen memleket derejesinden bastap ber qaray, azamattardıñ barlığına mıñda bir rahmet kalktıñ eldiñ atınan. Ya, osu ortamızda turgan Kapekeñ bastagan barlık osu elge terin tökken, eñbegin siñirgen halktıñ osunday derejede ömür sürüwine özleri tikeley baskargan, uyutkan, uyumdastırgan azamattarga da mıñda bir rahmet. Bugünkü osunun bärin tarazlap, ölşep, halkka sanalap, sardalap jetkizip otkan Najmedin awdanın barlık aktivlerine özüñ bastagan bärine rahmet. Al tabıstarın mol bolsun, el kalıp aman bolsun. Biyılgı mınav biday bitik dep atır, kürüş de jaman emes dep atır, kabarını alıp atırmız. Ya osunun barlığı kuttu bolıp, biyıl halkımız tok bolsun, nesibeli bolsun, ırstı bolsun, elimiz tınş bolsun, jaksı, tabıstı, abroylu jıl bolsun oblısımızda.
Енді ағайындар, осы Жаңаорған ауданын басқарған біраз ауданның бұрынғы басшылары келіп отыр. Енді солардың атынан жаңа біз айттық, осы Түгіскен массивінің игеруінің алғашқы қазығының қағылуының басында болған дербес зейнеткер ауданымыздың құрметті азаматы Ғапекен Ғапур Мұхамеджанов ағамызға сөз береміз. Өмірдің басы нан, нансыз өмір жоқ. Мемлекетіміздің басшысы болған Брежнев ақсақалымыз нан бар жерде ән бар деген. О, ата-бабаларымыздың уақытысында гүлденген Түгіскен топырағы кейінгі бірнеше ғасырлар бойы қурап, шөлдеп, қашан қайтылмаған қолырат мені қашан естерін алып маған қызмет жасайды деп аңырап жатқан елет, жерет. Мені сол дүниеге 1964 жылдан бастап бет бірудің міреті келді. Әлгі себепсіз ештеңе болмайды. Барлық нәрсенің басы қасында бір себепкер болады, соны ұйымдастыратын адамдар болады. Соған осындай нәрсеге байланысты мен бір екі ақ мәселені айтқым келіп тұр. Түгіскеннің тарихын айтсам, бүгін кешке дейін айта берем. Оған сіздер де шаршайсыздар, түрегеп тұруға мен де шаршайым. Сондықтан қысқартайын деп отырмын. Апкомның қатысы Ихсанов бір күні звонит етті. Ай, Ғафур, бір топ ел келіп, өз алдына ел болып, ауыл болып, шаруа болып отыратын сіздің ауданда жер бар ма деп, екі аудан бірге қой. Ойбай Мұстақым Білялыш бар, соны көруге бола ма деп, ойбай келіңіз, ол жердің аты Түгіскен, мен сізді соған апарайын деп, осы Ихсанов 64-ші жылы, Мәкен 63 жыл мекен дәрі есімді ғамапты 64-ні болының бас кезі болу керек, әкеліп көрсет күріміз. Сонан әлі бір үлкен үш насоз бар, Чех станция деген бір үлкен насоздар шыққан. Соның біреуіне әкеліп, осы мынау дәрянің бойына қойып, талап сап қозының жем азық өндіретін бригадыры деп бригады құрып, соған жүгерек кем біз жақсыдан саға. Сол жүгерінің біткені сонша, ол жүгерін жинап алуға шама келмей қалды. Сәрсенбаев Сұлтан деген азамат қазірде де бар, білесіздер, бұрын министр водного хозяйства болған, кейін обкомда екінші хатшы болды. Сол келіп, Апеке, мені ертең мынаған әлігі маловоденің есебінен ақша бер, мына жерге біз канал қазайық деп жатырмын ғой. Сөйтсем айтады, бұл кеткен ақшаның есесін ертең өкіметке мен есеп беремін. Мынанша ақша жұмсалды, сол жұмсалғаннан мынанша өнім алынды, мені жұмсалған өкіметтің ақшасы ақталды деп мен соған документ беремін. Ал енді мені өлтіресіз ғой деді. Ойбай Сұлтан Нұрыш, мен сізді өлтіруден аулақпын. Қайта мен сізді көгертемін, ақшаңызды беріңіз, мұнараға біз тірлік жасаймыз. Сол берген ақшаңыздың өнімін бірінші құнын қайтарамыз деп, сол алайға Чехстанса қойып жүгеріні еккенбіз, сол жүгерінің жинауы алмай қалдық. Сонан кейін барып, міне осы Түгіскен массивінің алғашқасы, кейіннен сол Ихсанпен келіп көріп, канал қазылу мәселесін көтердік. Сөйтіп жатқанда 64-ші жылы уже мынау Атабаев мырза басқаратын біраз ел кеп қалды, 202 үй кеп қалды. Соныменен 65-ші жылы қазіргі Келінтөбе каналының сағасын үш қайықтан алып, соны қазып шыққанбыз. Аяғы мынандай болды. Әр нәрсенің басы бар, басы бар нәрсенің аяғы бар. Сонда міне
Осы ата-бабамыз армандаған Түркістан алқабын игеруге осындай кісілердің себебі тиді деп айтпақпын. Соның арқасында қазір міне Түркістан алқабы елге нам болды. Нам болған жерде әндар деп барлық жақсылықтың да жаршылары, жаңалықтың да жаршылары, қазіргі жағдайға байланысты бейімделушіліктің де жағдайлары бүкіл облыстың аудандарын менің басқа республиканың аудандарының ішінде де анда-санда телевизордан, газеттен қарап жатамыз ғой. Жаңақорғанның қазір өсіп өркендеп өніп келе жатқаны, халқының өсіп көгеріп өніп келе жатқаны осының бәрі мына осы Түркістан алқабының, Түркістан нанының арқасы. Сондықтан мен айтарым, Түркістанның наны көбейе берсін, халқымыз көбейе берсін, халқымыз өсе берсін, өне берсін, жақсылықтың жаңақорған жаршысы бола берсін.